Белиз халқын есеңгіреткен Эрл тропикалық дауылынан кейін елдегі туристерде демалыс орындарын тастап қайтып жатыр. Жойқын желмен бірге аймаққа нөсер жауын келген салдарынан бірнеше көшені су шайып көліктерді ағызба кетті. Билік қауіпті аймақ саналған аудандардан жүздеген адамды көшірген. Табиғаттың тосын мінезінен елдегі кедей аудандар зардап шеккен. Әзірге қаза тапқандар туралы ақпарат жоқ, ал елден кетпек болған туристер әуежайға ағылуда, бірақ қолайсыз ауа райына байланысты ұшақ рейсі серде кейінге шегерілген. Әуелі иттер шулап үре бастағанын естідік, кейін жаңбыр жауып көліктердің дабыл ойнап кетті. Сыртқа қарасақ, дауыл болып жатыр екен.